рет ретмен Астана процесінде кепілі мемлекеттің бірі Ресей-Сирия халқының конгресін өткізуді ұсынды. Әзірге тараптар екі жақты кездесумен ғана шектелген. Регламентке сәйкес бүгінгі жиынның екінші күнде Башар Асад әскерінің тұтқындағы оппозиция өкілдерін босату жөнінде келісімі қаралады деп жоспарланған. Дегенмен Сирия үкіметі мен қарулы ұйымдары оқ атуды тоқтату туралы алғашқы келісімді бұзды деп бір-бірін әлде айыптауын доғарар емес. Пленарлық отырыста халықаралық терроризммен күрес және тұтқындарды босату мен қаза тапқандардың денесін кері қайтару мәселесі шешілуі тиіс. Миналанған аумақты қауіпсіздендіру жөнінде де уағдаластық жасалады деп күтіліп отыр. Айта кетейік, Сирия дағдарысын реттеу бойынша Астана процесі осымен 7-ші рет өткізіліп отыр. Бұл жолы оппозицияны Ахмед Берри баста келген. Сондай-ақ жиынға кепіл мемлекеттер Ресей, Түркия, Иран және бақылаушы ретінде міндеттелген. Біріккен ұлттар ұйымы, ақш, Иордания өкілдері қатысып жатыр. После определенных консультаций с нашими коллегами. Екі жақты келіссөздер ғана өтіп, тараптардың талаптарын тыңдадық. Енді оны ортақ талқыға саламыз. Ал Ресей Сирия халқының конгресін өткізуді ұсынып отыр. Соғысты бейбіт жолмен шешуге бағытталған жиын қарашада Мәскеуде өтуі мүмкін.